армысыздар көкше арнасында мезгіл қоғамдық саяси бағдарламасы елбасы өзінің жыл сайынғы жолдаулары мен бағдарламалық құжаттарында жастарға үлкен көңіл бөліп отырады бүгінде жастардың білімі еңбекке орналасуы және де баспанамен қамтамасыз етілуі осының барлығы біртіндеп қолға алынып шешіліп келе жатқан мәселелер рухани жаңғыру бағдарламасында елбасының бес әлеметтік бастамасында да жастардың мәселесі назардан тыс қалған емес елбасы 2019 жылды жастар жылы деп жариялап отыр бұл да жастар мәселесін шешуге бағытталған шаралардың бірі ендеше жастар саясатын жүзеге асыруда елде орын алып жатқан өзгерістерге бүгінгі жастардың көзқарасын білу үшін шоқан Уалиханов атындағы көкшетау мемлекеттік университетінің қазақ тілі мен әдебиет мамандығының студенті ыбырай жанғожинмен тікелей байланысқа шықпақпыз қайырлы күн ыбырай елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласы жарыққа шыққанын жақсы білесіз бағдарлама ұлттық рух ұлттық құндылықтарды қайта жаңғыртуға қазақ халқының рухани бай қазынасын дәріптеуге бағытталған осы орайда жас буын өкілі ретінде аталмыш бағдарламалық құжатқа қатысты пікіріңіз қандай қайырлы күн жаңағы біздің елбасымыздың рухани жаңғыру атты мақаласы ол қазақ жұртында ерекше ерек бір мақалалардың бірі болып саналады себебі әр әрбір осы елбасымыздың ә, жарыққа шығарған мақалаларының ә, себебі ол яғни ұлтты жаңғырту ә, қазақ халқының мәдениетін салт санасын одан әрі дамытып ә, болашаққа жеткізу мақсаты болатын мысалға алатын болсақ ә, рухани жаңғыру және де қазіргі күнде елбасымыздың ұлы даланың жеті атты ә, жарыққа шығып өз ісін ә, алдағы уақытта атқарып жатыр оның бізге берер пайдасы өте зор деп ойлаймын және де рухани жаңғыру бұл мақаласы ұлттық біздің тәлім тәрбиемізді салт дәстүрімізді дамыта отырып ерекше бір жастарға бір әсер қалдыратындай сезімде деп ойлаймын рухани жаңғыру мақаласының ішінен мен өзіме ерекше ол осы латын қарпіне көшу бағдарламасын өзіме, өзіме өз, ерекше көремін себебі латын қарпіне көшу бағдарламасы ол бір біздің тамыған отыз елдің қатарына кіріп қана қоймай және де біздің түркі тілдес халықтармен біздің ара қатынас яғни достығымызды нығайту мақсатында қолданылып қолданылады болашақта және де бұл жаңағы латын қарпіне көшу бағдарламасы біздің төл сөздерімізді дұрыс айтылуы олардың әлем тарихында қалатындай деңгейге жеткізетін жек... жеткізетіне өзім ә, сенімдімін жаңағы рухани жаңғыру мақаласында ә, ерекше бір айта кететін ә, ол біздің яғни тарихымыз ол тарих ә, яғни біздің бұрын өткен замандағы біздің салт дәстүріміз өркениетіміз мәдениетіміз салт дәстүрлерімізді яғни келешек ұрпаққа жастарға қазіргі жастарға таныта отыру мақсатында жасалған жобалардың бірі деп санаймын себебі әрбір халық өзінің тарихын мәдениетін салт дәстүрін білмесе ол болашақта мықты ел болуына ешқандай бір мықты ел болуына ешкім кепіл бере алмайды жақсы рахмет! өзіңіз білесіз өткен жылы елбасының бес әлеуметтік бастамасы жарыққа шыққан болатын солардың бірі білім берудің сапасын арттырып жетінділігін қамтамасыз етуге бағытталған аталмыш бастама аясында 2018-2019 жылғы оқу жылынан бастап мемлекетті гранттардың саны артып колледждер мен жоғары оқу орындарында жатақханаларды салу жұмыстары қолға алына бастады елбасының бұл бастамасына қатысты пікіріңіз қандай иә ә, ә, жаңағы осы білім беру сапасы елбасымыздың тағы да бір қойған мақсаттарының бірі болатын иә бұған мен өзім келісемін себебі білім бағдарламасы әрбір мемлекетте жоғары деңгейде болатын болса онда елдің болашағы зор болатына барлықтарымыз кәміл себебі әрбір мысалы халықтарды мысалға алатын болсақ олардың білім сапалары жоғары мысалға еуропа елдеріндегі мысал ретінде ала олардың білім сапасы жоғары болғандықтан олардың экономикасы да және де халық жағдайы да өте жоғары деңгейде мысалға біздің елбасымыз осы білім жоба ә, білім ә, білімді ә, арттыру мақсатын алға қойған себебі біздің келіміздің жастарын яғни білімге құштар еткізіп оларға көптеген жеңілдіктер жасап отыр мысалға алатын болсақ өзіміздің көкшетау қаласында ә, қазіргі күнде жатақханалар салынып жатыр ә, және де білім гранттары бөлініп жатыр әкім гранттары мемлекет гранттары ә, кеңінен бөлініп жатыр бұл да бір жеңілдік студенттерге оқушыларға ә, жақсы бір жеңілдік деп санаймын ә, білім сапасы жоғары болса әрбір мемлекетте біздің еліміз ә, мықты ә, дамыған елдердің қатарына көрінетініне сенімдімін мен өзім қазір күнде әкім грантының иегерімін әкім грантында оқығаныма өзім қатты қуаныштымын себебі маған қазір күнде шәкіртақы беріледі әкім грантында мен тегін оқып жатырмын бұл яғни мемлекеттің студенттерге де жасаған жеңілдігі деп санаймын осындай гранттар көп болып біздің білімді азаматтарымызға азаматшыларымызға берілсе бұл да бір ә, жеңілдіктің ә, нысаны деп санаймын мемлекет басшысы биылғы жылды жастар жылы деп жариялап ел жастарының алдына бірқатар нақты міндеттер қойып отыр президент бүгінгі жастарға үлкен сенім артып отыр сіздің ойыңызша елбасының алға қойған міндеттерін орындау үшін жастарға не қажет және де жастар жылы сіздерге қандай мүмкіндіктерге жол ашпақ иә екі жыл ә, ерекше бір тарихта қалатындай жылдардың бірі болып қалады себебі елбасымыз жастар жылы деп осы 2019 жылды жариялаған болатын ә, жастар жылына яғни бұл біздің яғни ә, жастардың ә, ә, әрбір алда қойған өздерінің мақсаттары болу керек ә, және де ә, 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 тек қана білім алып қана қоймай оларды ә, тереңнен алу керек үш тілді де меңгеру керек тек қана үш тілмен шектелмей әрине көптеген тілдерді білуіміз керек және де бізге қазір күнде жағдайлар жасалған егер де біз білім сапасымен жақсы меңгерсек және де алда өзіміз жоспарлар құрып ғылыми жобалар құрсақ гуманитарлық жағынан бірнеше шығармалар жазсақ осындай көптеген іс шараларды жарыққа шығарсақ бізге қазіргі күнде жастар жылында жеңілдіктер жасалып отыр көптеген мысал алатын болсақ конкурстар қазіргі күнде жүргізіліп жатыр соларға қатыса отырып біздер өзіміздің өнерімізді өзіміздің бойымыздағы бар қасиетімізді шыңдай аламыз елбасымыз қазіргі күнде осыған жастар жылы деп жариялап бар жас қауымына жеңілдік жасап оларға мүмкіндіктерін арттыртып отыр өзіңіз жас буын өкілі ретінде мемлекеттің дамуына қандай үлесіңізді қосқыңыз келеді өзім жас буын өкілі ретінде әрине әрбір қазақ елінің азаматы өзінің еліне өзінің бір ең биік өлесін қосқысы келеді ә, мен өз басым қазақ тілі әдебиет пәнін оқығандықтан әрине ең бас өзіміздің, өзіміздің, өзіміздің әлихан бөкейханов ахмет байтұрсынов міржақып дулатұлы мағжан жұмабаев атамыз сияқты көптеген елнің жанашыры ретінде ғылыми мақалалар көптеген адамның ішкі жан дүниесін оларға бір келешек ұрпаққа ақыл беретіндей көздерін ашатындай осындай мақалалар өлең жолдарын кітаптар жазып қалдырып болашақ ұрпаққа қазіргі күннің тарихын жеткізе отырып келешекте қандай мақты азамат болуды дәріптеу ретінде сондай мақалалар жазсам деп деген ойдамын және де тек қана мақалалармен шектелмей ғылыми жобаларға да қатысып ә, аянбай еңбек етуге тырысамыз ә, және де қазіргі күнде өзім ә, жалпы жайдарман ә, және де квн ойындарына қатысып жүрмін бұл яғни біздің болашақ өхім, тек қана бір жерде ғана тұрып қалмай өнер жағынан да болсын спорт жағынан да болсын ә, дами беруіміз керек себебі қазір 21 бірінші ғасыр бұл өркениетті заман әрбір адам өзін өзі дамыта білсе ол сонда ғана шыңға жетеді және де әрбір қазақ халқының тұрғыны солай жасайтын болса онда біздің еліміз міндетті түрде алдыңғы қатардың бірінде болмақ бізбен бірге тікелей байланысқа шығып сауалдарымызға жауап бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз оқуда озат болып әрдайым көш басында жүруіңізге тілектеспіз кез келген мемлекеттің биіктен көрінуі білімді мәдениетті жан жақты жастардың қолында ендеше ел басы сынған бағдарламалар сол жастарды ынталандыруға бағытталып отыр мезгіл қоғамдық саяси бағдарламасының шығарылымы осымен аяқталды келесі жүздескенше аман сау болыңыздар